Армағайын, бұл мәдениет айнасы бағдарламасы. Бүгінгі хабарда. Алматыда қазақтың тұңғыш балетмейстері Дәурен Әбіровтың 100 жылдығына арналған мерекелік концерт өтті. Филармония тартуы. Кенен Әзірбаев атындағы Жамбыл облыстық филармониясының 55 жылдығына орай қорытынды концерт қойылды. Асылтас театры. Алматыда қазақ руханияты тағы бір театрмен толықты. Суретші Тоқболат Тоғысбаевтың картиналары несімен ерекшеленеді? Қазақстанның халық артисі, өнертану ғылымдарының кандидаты, профессор, Қазақтың тұңғыш балетмейстері Дәурен Әбіровтың есімі мәдени ортада танымал болғанмен, жалпы көпшілік оны біле бермейді. Биыл бар ғұмырын би өнеріне арнаған талантты бишінің 100 жылдығы тойланып жатыр. Алматыда бір туар тұлғаның туғанына ғасыр толуына орай мерекелік концерт өтті. Өмірі өнермен сабақтасқан халық артисін еске алу мақсатында Алатау дәстүрлі өнер театрында баспасөз мәслихаты ұйымдастырылды. Келушілерге өнер қайраткерінің ғұмырынан сыр шерткен суреттер қойылған көрме ұсынылды. Іс-шараға жиылған қауым Дәурен Тастанбайұлының қазақ би өнері мен балетінің қалыптасуына, дамуы мен жетілуіне қосқан үлесін ерекше атады. Шынымды айтсам, 1940-1950 жылдары ресейлік балетмейстерлер қазақта би өнері жоқ деп есептеген. Бұл мәселе әлі күнге дейін өзекті. Алайда қазақ халқының ұлттық биі бар. Мұны менің әкем дәлелдеді. Ресейде оқуын бітірген соң, Алматыға келіп, ауыл аймақты аралап, ұлттық биіміздің қимылдарын, элементтерін зерттеді. Кейін 1954 жылы Біржан Сара мен Қыз Жібек биін қойды. Саналы ғұмырын ұлттық өнерді кәсіби деңгейге шығаруға сарп еткен биші Қамбар Назым, Қозы Көрпеш Баян Сұлу, Ақ Қанат, балеттерін қойып, Жизель, Аққу көлі, Бақшасарай бұрқағы және тағы да басқа балеттерде жетекші партияларды билеген. Сонымен қатар Қамар Сұлу, Ай Сұлу операларына тағы да басқа көптеген концерттерге би қойып, Раймонда, Фархат Шырын, Шурале, Дударай, Жалбыр тағы да басқа классикалық балеттерді сахнаға бейімдеген. Дәурен Тастанбайұлы Қыз Жігіт біздің сүйікті дәрігер фильмдеріне сондай-ақ Қазақ мемлекеттік филармониясының артистеріне арнап көптеген жаңа билер қойды. Қазақ концерт бірлестігінде бас балетмейстер болған кезінде Қазақстанның әр өңірінен 18 халық хореографиялық ансамблін құрып, нұсқаулық ретінде монография жазды. Дәурен атамыздың келер ұрпаққа қалдырар мұрасы өте үлкен ауқымды деп айтсақ болады, өйткені қазақ елінің жалпы қазақтың маңдайына біткен алғашқы балетмейстері болғандықтан енді келер ұрпақ осы атамыздың бастаған бастамасын ары қарай жалғастырып, қазақ елін биікке көтеріп, қазақтың би өнерін әлемге танытса, біз өте қатты қуанышты болар едік. Дәурен Әбіров есімін дәріптеуді мақсат тұтқан іс-шаралар өткен жылы басталып, бір жылға созылды. Әуелі Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрында дөңгелек үстел өтіп, артынша Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында жалғасты. Ал бүгінгі жиын Қызылорда, Тараз, Ақтау, Астанада ұйымдастырылған республикалық түрлі форум байқаудың қорытынды іс-шарасы іспеттес. Кенен Әзірбаев атындағы Жамбыл облыстық филармониясының құрылғанына 55 жыл. Мерейтой құрметіне орай жыл соңында филармония ұжымы «Филармония тартуы» атты қорытынды концерт өткізді. Баласағын орталық концерт залында өткен керемет кешке біздің түсірі тобы да куә болған еді. 1968 жылы құрылған филармония мерейтойына орай талай мәдени іс-шара ұйымдастырыпты. Ауыл аймақты аралап гастрольді концерт өткізген өнер ұжымы Қазақстанда ғана емес, шетелдік сахналарда да өнер көрсеткен. Бүгін біздің Жамбыл облыстық Кенен Әзірбаев атындағы филармонияның арнайы маусым жабар концертіміз, есептік концертіміз. Бұл концертке бізде өте керемет дайындық. Өткені бізде Үндістаннан қонағымыз келіп, бізде мастер-класс өткізіп, біздің филармонияға жаңа билер қойылып, жаңаша екпін, жаңа серпін беріп жатыр. Кеште Қазақ ұлт аспаптар оркестрі, Алатау фольклорлық ансамблі, Жамбыл триосы, Балауса циркі, Ақкербез би ансамблі, Айша Биба би ансамблі, Кәусар вокалдық ансамблі және облыстың үздік әншілері өнер көрсетті. Сонымен қатар концерттің арнайы қонағы Қазақстан республикасындағы Үндістан елшілігі
Свами Вивекананда атындағы мәдени орталығының би ансамблі. Хореограф Видия Гаури Химант Адгар Жамбыл жұртшылығына өнер көрсетіп, көтеріңгі көңіл күй сыйлады. Бұл концертте әншілер, бишілер, цирк ұжымы, би ансамбльдері, сонымен қатар Үндістаннан келген би ансамблі өнер көрсететін болады. Бір жыл ішінде филармониямыз өте үлкен толағай табыстарға жетістіктерге қол жеткізді. Қортынды кештің көрермені де көп болды. Еліміздің мәдени астанасы Алматыда тағы бір театрдың шымылдығы түрілді. Жаңа театр Асылтастың тұңғыш қойылымы «Арена» деп аталады. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында тұсауы кесіліп, өнер аламанына жаңадан қосылған театрдың алғашқы туындысының ерекшелігі неде? Өнер әлеміне тай-тай қадам басқан театрды көруге келген көпшілікке қисап жоқ. Театр құрамында Дулыға Ақмолда, Жандарбек Садырбаев, Жанаргүл Жанаманова сияқты танымал артистер бар. «Арена» спектаклінің режиссері Елік Нұрсұлтан, авторы Бақыт Беделхан. Енді «Арена» деген өзі түсінікті дүние. Саяси аренамыз бар, цирктің аренасы бар, әлемдік арена бар, гладиаторлардың аренасы бар. Дегенмен өмірдің өзі бір арена. Сол жерде ешкім алқынбай, өз есесін жібермей, еңсес түспей, тағдырмен тайталасып, өз несібесін алуға қақысы бар әр адам. Осындай бір ауқымы кең дүние. Өте талантты ысылған шебер актерлардың құрамын жасауға тырыстық. Драма авторлары тартысқа толы тағдырды. Қайшыласқан тірлік пен арпалысқан өмірді боямасыз көрсетуге тырысқан. Менің ұстазым Болат Атабаев айтатын еді, мына қалыптасқан режиссер қолтаңбасы бар деген сөздерге қарсымын. Бұл деген сөз штамп болған режиссер деген сөз деп. Ал мен әр спектаклімді бір-біріне ұқсатпауға тырысам. Енді, то есть әр жолы өзімді барынша қайталамауға тырысам. Сондықтан да бүгінгі спектакль басқаша, бұл жерде Бақыт Беделханның сөздері, от сөздер дейміз бе, солай ол да бар бір жағынан. Екінші жағынан қойылым формасы да бұрынғыдан сәл өзгеше. Жасыратын несі бар? Сахнада үш шындық болса, әлеуметтік шындық, сахналық шындық, ұлттық шындық болса, бұл жерде үшеуі де қамтылады. Қазір адамдар малды ойнап жүрсе, бұл жерде малдар адамды ойнап жүр ғой. Сол жеткілікті деп ойлаймын. Өзге қойылымнан өзгерек шыққан бұл туынды өр сөз, шытырман оқиға желісімен ерекше. Айтар ойын бір жарым сағаттық өнермен жеткізген автор көрермен қажетін өзі алады, түсінеді, ойланады деп сенеді. Асылтас театрының негізгі ерекшеліктерінің бірі бұл қазіргі қоғамдағы өзекті мәселелі проблемаларды айқын тауып, соны халыққа көрсетіп, соның шешу жолдарын ұсыну деп ойлап отырмыз. Бүгінгі қойылымнан көрермен жақсы әсер алып, өздерінің өмірдік қағидаларын дұрыс жаққа бұрып, адамның руханиятқа, шығармашылыққа деген жақындығы күшейе түседі деп ойлаймыз. Әзірге театрда 30 артист бар. Театр ұжымы көрермен сұранысына қарай гастрольдік сапарға шықпақ. Түркістанның Төлеби ауданынан 19 қылғалам шебері шыққан. Бексейіт Түлкиев, Құрасбек Тыныбеков, Ерболат Төлеппай деп тізімді жалғастыра беруге болады. Соның бірі кескіндемеші Қазақстан суретшілер одағының мүшесі, Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері Тоқболат Тоғысбаев әрбір туындысында ұлттық нақышқа ден қояды. Бұл кісіде көп шығармаларына, натюрморт жанрына, портрет жанрына көптеп көңіл бөлген, соның ішінде алдарыңыздағы асқана деген, ас үй деген жұмысы. Бұл жұмыстан сіз жаңа айтып кеткен мынау қазақтың қол өнерін, яғни былай қарап отсаңыздар, кенеп бетіне бір текеметті алып өрнектегендей жұмыс көрінеді. Яғни бұл суретшінің өзіндік тілі анық. Біздің қазақ бояуларында қызыл түстердің басымдығы, жаңағы текеметтегі ою өрнектер осының бәрін бір полотнаға енгізе отырып, өзінің жаңа қырынан бейнелеу тіліне өзгеріс енгізуінде болып саналады. Яғни суретші Айтбаев
тың шығармалары, ұлттық нақышты ала отырып, өзінше бір сары бояуларға, я сарғылтым, сондай бояуларға үйлесе, Тоғысбаевтың жұмыстарында ойы өрнектердің, яғни декоративтілікке мән беріп отырғандығына аса назар аудар аламыз. Яғни Тоғысбаевтың шығармалары, яғни үлкен монументалды, яғни салтанатты, жазықтық бетінде барлығын айықшықты көрсету, өрнектілін сызықтық енгізу, бұлай қарасаңыздар, анық бір бұл жұмыстардан бір ерекше, яғни бір қолданбалы сәндік өнерінің нақты айшықтығы, яғни текеметтердің болсын, кілемдеріміздің болсын, барлығын біз айқын көре отырып, бір қазақтың өзіндік жаңа бір қырын, яғни жаңа бір матисіміздің жұмыстарын көргендей боламыз. Құрметті көрермен, еліміз бен шаһарымыздың бүгінгі мәдени келбеті осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.